Я енді қызымызды ұйықтатып, біраз әңгімелесек, өзіміз отырып дегендей. А? На кадр будете? Я не знаю. Қалай не қыламыз? Жоқ, кәдімгідей сөйлесе берсей. Ну давай. Жоқ проблема. Сен прямо интервью алып жатқандай боласың. Так, онда басына бастайық. Кәдімгі өзімізше сөйлесейік те, не? Өзімізше? Жарайды. Қараш, саған осы шақта келгендегі басқаша бір енді болып көрінген моменттер қандай айды? Давай ойланып көрейік. Саған ең бірінші не келді? Қандай ойлар келді? Біріншісі енді сәлемдесу. Сәлемдесу? Ол қалай? Мысалы, сен танымайтын адамның сенімен қасынан өткен кезде или жаңа машинамен өткен кезде, жаяу өткен кезде амандасады сенімен жақсы жер. Мысалы, біз Юнамен жүреміз сырттан серуендеп. Енді біздің не ме апартаменттің ішінде ғой. Сол жүрген кезде қасымызда машина өтеді. Ол машинада отырған адамдар сәлемдеседі. Я, мен де байқағаным, мысалға мектепте жүргенде бәрі сәлемдеседі. Одан бөлек, мысалға сен азанда таңертең сәлемдестің ғой, сол адаммен жаңағы бірге жұмыс істейтін. Одан бөлек, мысалға коридорда жүріп баратқанда, түскі уақытта бәрі бірден де hi, hello, hi. Енді бір мен ойлаймын да, екі рет амандасыз. бірнеше ретте амандасамыз, ойлайсың ба? Мен естігенім бойынша Америкада енді бүкіл жан-жақтан келген адамдар ғой. Оның арасында ағылшын тілін білетіндер бар, білмейтіндер бар, сөйлемейтіндер бар, ағылшынша бұл жақта Америкада қаншама жыл тұрып, И енді сол тілден болар әр түрлі адамдар, и сол типа хай деген бір неді? Жылулық, жымия салу, сәлемдесу деген сияқты, Мен де соны байқаймын, бүкіл жерде, мысалға магазинге барсаң, Мысалы, адаммен көзбе-көз былай кездессең, ол саған уже былайынан әшейін бұрала салмайды, мысалы. Былай не істеп ше, не керек деп айтпайды да. Былай қараған кезде, былай көзбен жаңа не істейсің ғой, туралайсың ғой. Сонымен хай дей салады. Мен сені көріп тұрмын деген дейсің. Енді мысалға көршілердің өзінде де біз мысалға ешкімді танымаймыз, Енді көршілер, әрине, мысалға басқа жақтарда да солай шығар, көрші болғандықтан енді кішкене сәлемін түзу деген түзу болу керек деген сияқты. Бұл жақта да енді бүкіл амандасады. Бірақ енді басқа жаққа барсаң да, енді білмеймін, жаңағы магазин болсын, көшеде кетіп баратсаң, бүкіл жерде сәлемдеседі. Мен ойымша енді бұл өте бір жақсы қасиет, айтады ғой, даже дінде, мысалға, егер мұсылман, жаңа ислам дінде сәлемдесу бір сүннет деген, ол жақсы бір нәрсе, Мысалға біз Кореяда да тұрдық қой, ол жақта да бүкіл адамдар сәлемдеседі ғой, Даже сәлем беру, сәлемдесу емес, прям кәдімгідей иіліп, еңкейіп, енді кинода, сериалдарда көрсетіндей, рас шынымен де шын өмірде ол жақта сондай ғой, Бүкіл жерге барып, сәлемдеседі, жаңа дүкенге барсаң, басқа жаққа бар, банкке, неге, бүкіл жерде сәлемдеседі. Комплимент. Біз Юнамен жаңа неге барамыз, ол дүкендерге жүрген кезде, Юнаны былай әр көрген адам былай жымияды да оған, қалай не, қандай күшті, қандай сүйкімді деп сондай айтады. Ол бала болғаннан емес па? Енді бала болғаннан кейін, енді әр адам ғой, түсінтірсің ба? Кез келген адам былай қасынан өтеді, міндетті түрде амандасады, хай дейді, одан бөлек жаңа комплимент айтып кетеді. Бірақ комплимент демекші вот енді. Енді ер кісілерге айтпайды ғой, жаңа әйел кісілерге айтады ғой, қыздарға. Мысалға бізде жүргенде де мектепте айтады.
айтқанда бірнеше мысалға бәрін байқап қалатын сияқты. Жаңа киім кисең, вау, әдемі, супер, андай эмоциямен бар ғой. Прям анандай керемет қылып айтады. Даже бүкіл детальді байқап қалады ғой. Сен мысалға бір жаңа әдемі сырға киіп кел, сақина киіп кел, немесе там басқа аяқ киім киіп келсең, оқушының өзі де соны көріп қалады да. И айтады, сен бүгін әдемі көрініп тұрсың, или там ана аяқ киім күшті екен, жарасып тұр, анау мынау. Басында былай қарағанда даже ойлайсың, мен біртүрлі басқаша көрініп тұрмын ба деген сияқты. Басқа жаңадан келген бір-екі адамдар бар, одан тоже сұрағанда олар да айтады да, бірден байқаған ерекшелік бұл жақта комплимент айтады саған бар ғой. Шынымен де өзгеше адамдардың сондай бір қабылдауы нелері. Басқа тамақ жағы. Тамақ? Айырмашылығы бар. Тамақ, иә, мысалға мен көп жерлерде андай енді қалай айтсам тамақ. Енді мысалы мен көргенім мына жақта жаңа гамбургер, көп адамдардың бәрі сол дайын тамақ, фастфуд. Еще фастфудтың түрлері әртүрлі брендтер, біз көрмеген мысалға кейбір брендтер. И былай жолдан мысалға өткенде бүкіл әрқашан кезекте очередьте тұрды, машиналар. Олар бара салып, ужинға, обедке сол гамбургер, бургерлер жей салады. Енді тамақ кішкене, мне кажется, мен ойымша бұл жақта кішкене әлсіз ба, сапасы кішкене төмендеу деңгейде сияқты. Біздікіндей кәдімгідей адамдар беріліп тамақ істеу, үйде тамақ істеу деген ондай көп емес сияқты. Одан бөлек мысалға дүкенге барғанда оларға ол не сияқты? Уақыт үнемдейді олар. Уақыт құртқысы келмейді ғой енді. Оларға барып дайын тамақ ала салған. 2 сағат плитаның алдында тұрып. Одан бөлек мысалға дүкенге барғанда неше түрлі бір нәрсенің, мысалға жұмыртқаны алайықшы. Сол жұмыртқаның неше түрлісі болады да, и сыртында жаңа органик, неорганик, сүт мысалға жаңағы түгелдей сүт па, әлде басқа сумен араластырған ба, жартылай бірдеме, соның бәрі жаңағы сыртында жазылып тұрады. Осында келіп, шын айтамын, сондай нәрселерді білдім мен. Бізде деген ондай емес сияқты. Бұл жақта енді сол бірден айырмашылық бәрін сол жазылады. Қоспалар бар. Мысалға жеміс-жидек, көкөністің бәрі де сол органика ма, немесе жаңағы гормондармен лейблдері бар ғой, органик деген. Немесе басқа бір нәрселер, гормондар қосылған ба, жоқ па, соның бәрін неше түрлісі бар да. Енді тамақ демекші, енді сол егер мысалға азық-түлік жайлы айтатын болсақ, одан бөлек қандай не бар? Ресторан айтатын. Ресторан, кафе, ресторандар. Енді біз қазір жай шағын кішкентай қалада тұрып жатырмыз ғой, енді Американың үлкен мегаполистарын білмеймін, бірақ бір байқағаным ерекше болған, енді жаңағы кафе, ресторандар біздікіндей керемет бір дизайнда ондай нәрсені көрген жоқпын. И естігенім бойынша да бұл жақта ондай особо енді жоқ та сияқты, сондай бір дизайндармен қатты бастарын қатырмай ма, ең басты жаңа тамақтың несі дәмді болса. Болды. Адамдар келіп өздерімен алып кете береді сыртқа. Бұлай отыратын жерлер енді керемет бір көрген жоқпыз. Айтшы. Сен бізде істеп көрші ғой, Астанада ешкім бармайды. Бұл жақта мысалы біз барған нәрселер ресторан емес, жаңа асхана сияқты деңгейде. Енді дизайн жаңағыға вообще особо не қылмайды, көңіл аудармайды ма?
қатты шығындалмайды ма, сол байқағанымыз. Енді білмеймін, біз енді өзіміздің тамақтар нелер емес па, жақсы емес па тамақтар? Тамақ жақсы, енді сапасы да жақсы тамақ жақсы, енді интерьер шамалы не істеп енді бізде Қазақстанда ең жаман үйренеміз ғой негізі. Жаңадан келгеннен кейін, конечно, біз бәрін байқаймыз, салыстырамыз. Енді Астанада қазір деген кофейнялар өте көп. Бәрі түрлі интерьер. Бәрі әдемі. Сол жаққа барып, мысалы, сабақ оқығың келеді, сондай да. Енді маған өте қатты ұнайтын ол әрқашан басқа жаңа жерлерге барғым келіп, солай отырғым келетін да. Бұл жақта енді ол жоқ. Қазір мен күнде тамақ дайындау, үйде дайындау. Бір жаққа барып, не деген айына 1-2 рет бола ма, болмай ма? Бесіншісі жаяу жүретін, машина жаяу. Бұдан бөлек жаңағы, мысалға қалада сыртта жүрсең, алдында айттық қой, машиналар өте көп, әркімнің басында машина бар. Сол енді жаңағындай автобус дегенді онша көрмейсің, жаяу жүретін адамдарды мүлдем жоқ, енді аз. Өйткені бәрі машиналармен жүреді. Тротуарды мен мысалға вообще көрген жоқпын. Менде былай қаланың ортасында ғана болмаса, ал былай сырт жағында, қаланың шет жағында ондай аз. Мысалға да мен басқа біреулерден естідім, көшенің бойынан жаяу кетіп бара жатсаң, кейбір мысалға машиналар саған тоқтап, сен бәрі дұрыс па деп, бір жаққа апарып тастау керек па сені деп сұраған да болғанда. Сондай кездерде болған. Содан ақ уже білесің да, бұлай жаяу адамдар жүре бермейді. Мысалға баланы ойнауға апаруға басқа бір жерге, немесе жаяу жүру үшін кәдімгі бір парктерге барады. Арнайы сол жаққа бір жаққа бару керек. Бұлай қалада жүріп барып, енді қала дегенде біз орталықта тұрмаймыз, бірақ сонда да енді бүкіл жерде үйлер ғой, енді тек қана адамдар орталықта тұрмайды, сондықтан көшенің бойында бір адамдар кетіп бара жатқанын көрмейсің. Сондай бір басқаша ерекшелігі. Сосын жол демекші, біз енді екеуміз де қазір көлікті машина айдаймыз. Жақында мен нені алдым, зорға дегенде. Алдың ғой? Өзім жол жүру куәлігімді алдым. Енді жол жүргеннен кейін ең бірінші жаңағы басқа ерекше болғаны, қызыл жанып тұрғанда сен оңға бұрылып кете бересің. Әрине, егер машина жоқ болған кезде. Машина жоқ болса. Қарау керек міндетті түрде сол жағына. Машина бар ма, келе жатыр ма? Ол Кореяда да солай болды ғой. Кореяда да солай. Сен қызылға оңға болып кете аласың. Тағы не айта аласың? Машина тағы бар ма басқаша ерекшеліктер? Көлік жайында көліктер өте көп, сосын үлкен көліктер көп. Жаңа пикап, кинодағыдай. Пикаптар көп өте. Сосын жаңа семейный машиналар. Негізі американдықтар бәрі сондай үлкен размерде, сондай жақсы көретін сияқты. Үйлер болсын, жаңағы упаковкалар и вот машинаны. Одан бөлек сол машина демекші, бұл жақта енді сол бәрі машинамен жүргеннен кейін жасы да, кәрісі де бәрі сол машина. Бәрі машина үйренген ғой енді. Мысалға енді біздің сатып алған машинаның иесі, әйел кісі, енді әже 75-те ме? 75-тегі кісі кәдімгідей бұл жақта бәрі активно сол машина айдайды ғой. Таң қаласың. Неше екі көлігі бар, Екі көлігі бар. Күнде немересін тасыған солай. Бізде жұмыста да 64-тегі кісі бар. Қайда жұмыс істеген ол кісі? Сен айтып едің? Ол НАСА-да істеген.
НАСАда істеген. Енді бұл жақтағы мысалы қарт кісілердің өмірлері активны сияқты. Мендегі коллегам 64-тегі мектепте жұмыс істейді. Аптасына 3 рет, аптасына 4 рет неге бассейнге барады, жүзумен айналысады. Мен ол кісіге қарап өзім ұялам. Мен өмірімде спорт бар ма жоқ па деп сосын мистика. Кәдімгідей қалдырмай, енді ол жақ отбасы бар ма жоқ па онысын да сұрау керек. Бірақ бұл жақта байқаған адамдар өздеріне көңіл бөледі. Денсаулық болсын, витаминнің қанша, добавканың қанша түрлері, спорт, көлік айдау, енді оның бәрі жас өскен сайын миды да жұмыс істетеді да, енді отырып қалмайсың үйде. Бұл жақта адамдар қатты бастарын ауыртқысы келмейді, мысалға бірдемесі сынып қалса, бір детальдары, техниканың мысалға детальдары жоқ болып кетсе, енді ол үлкен техниканы жөндетеді, бірақ кіші техниканы сол істемей қалса, бір нәрсесі жөндегілері келмейді, немесе уақыттары жоқ па, соны алады да басқа біреуге тегін бере салады, немесе мусордың қасына қойып кете салады, бір керек адам алсын деген сияқты. Сондай бір өзгеше. Одан бөлек еще возвраттар жасайды. Неге? Walmart'та қайтарып береді, мысалы, бір жылдың ішіне қайтарып беру деген бар, Walmart'та. Қайтарып беру, бұл жақта сервис, яғни клиенттің одан кейін қалай енді ол жөндетеді, мысалы, сен жарты жыл қолдандың, жарты жылдан кейін апарып беріп жатсың, бір нәрсе сынып қалды, мысалы, сен оны жөндейсің ба, или сенден осындай бір сервис нелі бар, қайтып апарып беру деген. Сол екінші вариантын не істеуге таңдайды? Бұл жақта енді бүкіл жағдай жасалынған, адамдар кез келген нәрсені, сатып алған нәрсесін қайтарып бере алады. Тамақта да қайтарып бере алады. Егер мысалға тамақ ұнамаса, біздің өзімізде де сондай болған жоқ па? Не болды сол кезде? Біз консервированный банканы алдық, фасольді, бір пачканың ішінде, коробканың ішінде 12 штук консерві фасоль, сосын үйге келіп не болды? Оны ашқан кезде ішінде несінде упаковкасында бекон шошқан етімен қосылған екен. Соны біз не қылдық, бардық, көрмей қалдық, бізге мынау жарамайды деп қайтарып бергенде ешқандай сұрамай, не үшін, неге деп. Қанша банка бар жоғын қарағымыз. Сразу бірден ақшамызды қайтарып берді. Сол енді техникаларды істемейтіндерді мусордың қасына қалдырып кете алады. Соны мен еще байқағаным, бұл жақта мусорды сұрыптамайды, былай сортировка жасамайды да, сұрыптап. Енді Америка қанша дамыған ел деп бір таңғалғаным, бұл жақта адамдар ондайға үйренбеген. Мысалға одежда. Біз жақта үлкен қалаларда мүмкін жасайтын шығар. Мүмкін, енді біз бүкіл Америка деп те айта алмаймыз, өйткені біздің көргеніміз осы бір қала. 2-3 қала. Енді мен көргенімше, мысалы бізде 2 контейнер тұр да. Бір үлкен контейнер, общий мусорға. Сұрыптамайтын мусорға. Картон, нелерді, қағаз, ол бөлек контейнерге салу. Мен көргенім сол. Енді мысалға Корея, Жапонияда олар ол деңгейде қатты қарайды адамдар. Мысалға кәдімгідей пакеттердің өзі тек пластикке арналған, соны саласын, салмасаң штраф деп сондай. Қағазға бөлек. Қағазға бөлек. Ол тек немес магазин, немесе торговый центр, жерлерде ғана емес, кәдімгі адамдар өздерінің үйлерінде соны жасайды ғой. Сыртқа шығаратын мусорды бәрін. Бұл жақта ондайды көрген жоқ, мысалға.
тамақтың қалдықтарын басқа бір пакетке, там пластикты басқа бір пакетке салып жатпайды. Бұл жақта бүкіл бір неге сала салады. Нелер бар ғой мына жақта қабылдайтын, жаңа пластиковый бутылкалар салып қабылдайтын, жаңа сен саласың, оған ақшаны қайтарып береді саған, бір 25 цент па, 5 цент па бір неге. Сондай көрдім жаңа неге бар екен. Бірақ мына жерде жаңа біздің қалада андай әжелерді көрген жоқ. Тележкамен жүретін, жаңа қағаз жинайтын, жаңа картонка жинайтын. Енді Кореяда ондай көп. Олар картонға таласатын даже. Соларды жинап, соны тапсырып ақша алады ғой. Иә, солар мен пенсиядан бөлек тағы қосымша. Өздерінің қосымша табыс көзі. Біреу машина айдаса, біреулер осылай картонка жинайды. Енді бұл жақта мен ойымша жаңағы адамдардың өткізе бере салуы, жаңағы бір-екі заттың істемегенін мусорға лақтыра салу, мен ойымша бұл баршылықтың несі шығар. Баршылық болғандықтан онда особо адамдар жоқшылық көрмегеннен кейін, бәрі жеткілікті болып жатқаннан кейін, бұл жақта адамдар мысалға мен ойлаймын қатты прям азық-түлікте қиналып жатпайды. Мысалға үйдің керек жарақтары адамға қолжетімді да. Сондықтан да болар бұл жақта сондай бір не. Енді уровень жизни дейді ғой, сол уровень жизни енді жоғары басқа елден қарағанда. Мүмкін, содан да болатын шығар. Енді ол тағы бір не, бұл жақта кредитный карта адамдардағы, иә? Кредитный история, енді қазақша мысалы, кредитный сенің неңе қарайды, историяңа қарайды. Скоринг. Енді барлық жерде сондай, барлық жерде болғанда, Америкада барлық жерге барсаң, мысалы, жаңа үй алам десең, жаңа кредитный историяны тексереді, мысалы, сенің нең ғой, жаңа социальный рейтинг қой, соған байланысты деп ойлаймын. Өйткені мысалы Қытайда бар ғой, Қытайда оларда социальный рейтинг деген, олар уже ол да привязка бар не деген, жаңа кредитный историяға. Одан бөлек сен еще жаңа жұмыстаған қарайды, қандай жұмысқа байланысты, мысалы қайда жұмыс істейсің, сондай. Сояқта ол уже мемлекеттің ішінде уже кредитный, социальный рейтинг. Мен ойлаймын, ол рейтинг, социальный сенің қалай неңді көрсетеді, бірақ бір жағынан адамдарға да мысалға ол адамда финансовый грамотность жаңағы болу керек та. Өйткені сен бұл не, мысалға кредитный картаны ашасың бұл жақта, саған белгілі бір сумманы береді қолдануға, сен сол қолданған сумманы өзің енді жауып тұру керексің, егер сенің рейтингің жақсы болса, сен жаңағы $5000 емес, уже $50,000 жаңағы кредитный суммаға сондай любой затты ала аласың, сатып аласың, уже машина сатып алатындай сумма, бұл жақта енді адамдар үлкен салық төлейді, өздерінің айлықтарынан үлкен пайыз салық кетеді. Одан бөлек салықты біраз білет адамдар. Өйткені мысалға жаңағындай магазин, дүкендерге барсаң, кез келген техниканы, айфонды мысалға сатып алатын болсаң, $1000 тұрса, айфонда бөлек азық-түліктер сатып алсаң да ояқта. Алсаң, одан кассаға барғанда сенің ана сумма емес, одан жоғары, жаңағы салықтың суммасы отдельно көрсетіліп тұрады. Сонда бір жағынан плюс, сен білесің салыққа қанша төлеп жатырсың, мына алған нәрсеңнен. Бір жағынан минусы да енді кассаға барғанда сені ана жерде сумма өсіп шығады, $50, мысалы $2 ма налог шығып тұрады, $3 ма сондай. Енді плюсы де бар, минусы де бар. Енді ол салық енді не үшін алынады? Бірінші, ояқта екі салық бар ғой. Біреу қаланың салығы, жаңа штаттың салығы, екіншісі жаңа мемлекеттің салығы. Жаңа мемлекетке енді олар мемлекет жаңа жол жөндейді, сондай бәрін сол инфраструктураға не істейді, жұмсалады да бұл ақша. Жаңа штат, енді штат уже
жана каланын ичиндеги инфраструктураны жөндөтөт, мисалы табигатка карайт, жана кала. Менде бүгін мектептер жайлы оқып не істедім да, сол кезде бұл жақта бүкіл бала қайдан келсе де, мысалға иммигрант болып келсе де, иммигранттың баласы болса да, бұл жақта балалар, кез келген бала оқу, білім алуға құқығы бар. Және мектепке кіретін кезде, қабылданатын кезде мектептің администрациясы еш сұрауға құқығы жоқ. Сен мысалға қандай сен статустасың, сен легально келдің ба, легально келген жоқсың ба. Өйткені бұл жақта сондай екен, бүкіл баланың мектепке тегін білім алуға құқығы бар. Және тегін болғандықтан ол жаңағы сол салықпен төленетін нәрсе. Осы жұмыс істеп жатқан адамдардың бүкіл бала 4 жасынан бастап тегін бұл жақта білім ала алады. 18 жасына дейін 12 сынып. Енді осы басты бізге көрінген ерекшеліктер, әзірге бірге әлі қанша қызықты күндеріміз болады деген ойдамыз. Сол? Болды. Болған шығармыз. Шей. Концовка несін сөз жасаймыз ба? Достар, біздің арнамызға жазылып отырыңыздар, сіздерге пайдалы және қызықты болды деген ойдамыз. Осы Америкадағы адамдардың өмірінің ерекшеліктерімен сіздерге бөлісіп жатырмыз. Біз айтқанымыздай жақында ғана осы жаққа көшіп келдік, әлі талай қызық күндеріміз алда деген ойдамыз. Және сол моменттермен сіздермен бөлісіп отырамыз. Келесі видеоларда кездескенше. Аман сау болыңыздар.